Эфирде яңалықтар атналық программасы шығарылышы студияда Айрат Мұхамедханов. Хайырлы кеш, алдағы ярты сағатте. Этилен жетіштіру бойынша яңа комплекс проекты тәқдим етілді. СПС заводында модернизация. Қазір екінші зор кран келерге тиеш. Зор кран келгештен зор кранны қоябыз да, оның бұлақ өтеріп бастырабыз да, аннан соң сөйте башлайбыз. Яңа орнаштырылған реактор пропеленні шестартырға ярдәм етешек. Как положено, по норме шығабыз. Өздері үшін. 2018 жылы қабір мұтқа, яқсы біз үнгіне қазіргі вақытта. Хүнәрі бәрім. Зор подарок берділер, награда, заслуженный работник. Күтіп алынған қунақ. Құндыстарымыз Нижнекамск нефтехимнада шақырдық. Олар бізге ел сайын келелер. Балаларымыз бік күтіп, бік сүйініп қоршы алалар. Кеше нефтехим акционерлік жамғиятты Түбән Камылларға етілен жетіштіру бойынша яңа комплекс түзу бойынша планлаштырылған ішлерінің проектін тәқдим етті. Холық жаты йыртының зур залында нефтехим жамғиятты Түбән Камы хәм Тукай муниципал районлары администрациялары вәкілләрі, хәм шулай оқ әлігі муниципал районларда яшәушілер жиылған еді. Бұ шараның мақсаты әлігі мәселе білі қызықсынушы башқа затларына Түбән Камы сәнәғат өзілінда түзіләшек, яңа этилен комплексін түзі бойынша планлаштырған ішлерінің тирәйі қам социал мүхітке йығынтысын бәйелеу нәтижелері білі таныштыру. Проектны нефтехим акционерлік жәмғиеті тұрмышқа ашыры. Яңа зауытны компания қорамағындағы сәнәғат зонысы мәйден шығында түзу планлаштырылы. Презентацияда әлігі проектның тирәйі қам социал мүхітке йығынтысы турында Мод Макдональд компаниясы тарафынан тупланған һәм тәқдим ителгән мәгълүмәт буенча фикер алышулар узды. Комплексына Линда АГ компаниясы проектлаштырыр дип көтелә. Ителен заводының 7-нче сыхында этаплап алып барылған идарә итү системасын алыштыру эшләре тәмамланды. Соңгы эшләр капиталь ремонтлар вакытында башкарылган. Аннан соң көйләү эшләре бер никадәр вакытны алган. Хәзер бу сыкка караган барлык производстволарда компьютерлардан идарә ителә. Автомат системаларын орнаштыру, күйлеу ішлерін компанияның автоматлаштыру өзәге білгішлері башқарған. Бұ 21.07 сықның операторлар бөлмесі. Хазір қызметкерлерге автоматлаштырылған системалар ердемге келі. Этилен заводының 7-нші сықы жетіштіру процесінің соңғы стадиясы болып тұра. Береде товарлықлы продукт алыны. Әсіқта 2 продукт бензол қам дивинил жетіштірілі. Бұ сұх үшін мұнды идарайту системасы яңалық түгіл. Береді производстварны компьютерлары көчіруші 2 ел бары. 2015 елда бензол производствасын, ұзған ел пиробензинны гидрирлаштыру установкасын заманша идарайту системасына көчіргеннер. Хәміне бұл сұңғысын дивинил производствасын техник құраландырушы тәмамланған. Кадрлар мәселесіне келгенде оларны компьютер біле қолына башлағанчы башта оқытқанлар. Жетіштіру процесі біле идарә етуші аппаратшылар шушы бөлмеде компьютерлар артындағына отыра деп өле көрмегіз. Олар тышқы установкаға да еш шыға. Бигерек те салқын сезонда иғтибарын арттырға керек екен. Көбірек оператор бөлмесін көрсетсек те төбішілер установкаларының өзінде башқарылған. Чөнки прибор датчиклар шунда монтажланған. Мұнан тыш қорқынышсыздықны арттыру үшін көп ішленген. Бірік уақытта ескірген жиһаздарынды алыштырған алар. Установка дивинилға қойылды яңа система. Ол бізде бик оңайлы ішлерге ящик приборларында көрсетті температура. Оператордан көрінен нені тұңған, тұңмаған біз көрәбіз шуны. Мұнда бір каналлы Эмерсон системасы монтажланған. Аның үстіндігі шунда. Бірер прибор сафтан шыққанда башқалары шләуін дауам ете. Монтаж шләрінде автоматлаштыру өзәге білгішлері білен бірге подряд ұйшыма өкелері де қатнышқан. Системаны 2 шай уақыт аралығында әлі сыны ешеклар. Алға таба күйлеу шләрі башқарылашық. Барлық нүшкеліклеріні тікшіргеннен сың, кипия бойынша білгішлер оларыны сы қызметкерлері қорамағына тапшырашық. Узған елдің шулық шыры біле шағыштырғанда тулайым продукция жетіштіру көлемі 100,5% тәшкел еткен. Зауытта етілен жетіштіру процесында газ сыманға қарағанда сыйық әлдегі шималыны қолану көлемін арттыру бойынша мақсатшан іш алып барлы. Бұл турыда нефтехим жәмғияты жетекшілері кеңешбесінде етілен зауыты директоры Ильгиз Яруллин хабар етті. Бұл турыда толырақ алдағы язмада. Этилен заводының оңышлы ішінің негізі деп береде алып барылған модернизация һәм жиһазларын яңарту ішлерін отарға була.
Буйнелште төп шаралар негізде производствен капиталь ремонтка тоқтатқан шырда тұрмышқа шырла. Дұрыс, оңа қадар көлемлі әзірлік ішлері башқарылуын да белгілеп өтерге керек. Байылға планыштырылған шараларға келгенде оларының 80%-ын да өтелген. Шыл есептен тире як мұхитны суақлау хам сәнағат көркінісізлік өлкесінде де. Мұнан тыш завод цехларында жылы алыштырылшыларын шестарту хам яңарту бойынша зор ішлер башқарылған. Бүгін заводның пиролизлау хам фракцияләштіру цехында яңа мишлер монтажлау дауам ете. Экстракция юлы белән бензол алу жайылмасын түзуге әзірлік те толы күшін алып барыла. Хәзір бүгін фундамент салу белән шұғылленәләр. Проект документлары әзір болғаш, колонна жиһазлары үшін дә фундамент салуға кірішешекләр. Илебезнең төрле заводларында килешүләр бойынша болашақ жайланманың жиһазлары жетіштірілі. Ноябрь айында оларны түзіліш мейданына қайтара башлаячаклар. Илгиз Яруллин шығышына қысқаша оңлатма беріп, компанияның генераль директоры Азатбек Мурзин этилен заводы коллективының ішін юғары бәйеледі. Шолық вақытта ол қызметкерлер алдында яңа борыш тұруына да иғтибарны жәлеп етті. Это по расшивке трубопроводов пара высокого давления, СТЭЦ, и обеспечение паром в соответствии с балансом вот, спуском новых печей и экстракцией бензола, ну, в большей степени печей пиролиза. Соответственно, здесь нужно отрабатывать. Предварительно в план капитальных вложений данный пункт включен. Я думаю, он будет реализовываться, тут сомнений нет. Нужно работать с институтом, с комплектацией и начинать уже смотреть на 2018 год графики все. Нефтехим акционерлік жәмгіяті объектларында капиталь ремонтлар өткәру негізді Татспес Нефтехим Ремстрой трестына үкленген. Оның директоры Федор Тамилов кенгешмеде шығыш ясап, бұйыл компания объектларында ол жетекілеген ұйышма күші білен 3000 тересе технологи жиқас ремонтлануы, 10000 метр ұзынлықта өткәргіш тұрбалар монтажлануы, 450000 тонны металл конструкциялар әзірленуін отады. Нефтехим жәмгіяті Мәскәуде узған химия 2017 халықара көргәзмәсі ішіндә қатнашты. Анда Түбән Кама нефтехимиклары үзләренең химия һәм нефтехимия сәлкәсендә ирешкән уңышларын тәкъдим итте. Күргәзмә кысаларында акционерлык җәмгыятендә җитештерелгән продукцияны кулланучы компаниялар вәкилләре белән күп санлы очрашулар узган. Партнерларда бездә җитештерелә торган продукциянең яңа маркалары, аеруча Россиядә беренчеләрдән булып үзләштерелгәннәре зур кызыксыну уятты. Шул исәптән сүз өреп ясалган пленка җитештерү өчен полиэтилен, ротация юлы белән форма бирүдә кулланыла торган полиэтилен, автомобиль сәнәгате өчен җитештерелүче бимодаль полипропилен һәм блок сополимер турында да барды. Химия 2017 халыкара күргәзмәсе эшендә быел 19 илдән 400-гә якын компания катнашты. Күргәзмә имаклары буенча Нефтехим акционерлык җәмгыяте берничә дипломга лаек булды. Моннан тыш компанияның генераль директоры Азатбек Мурзин Россия нефтехимия сәнәгатен үстерүгә керткән зур өлеше өчен махсус диплом белән бүләкләнде. Стирол һәм полиэфирлы сумалар заводының резервуарлар паркы берничә заводтан продукция кабул итә, һәм аны кулланучыларга озата. Ул 1975 елда сафка баса һәм шуннан бирле бер генә резервуар да яңартылмый. Ә менә быелгы тикшерү вакытында экспертлар ике резервуарны алыштырырга дигән карар чыгара. Эш барышы белән Нурсия Габдуллина таныштыра. Паркта 3 төрле сыйышлык бар. Экспертлар аларның калган эш срогын билгели. Еллар узган сайын сыйышлыкларның стеналары юқара икән. Быйыл 40 ел эксплуатацияләнгән иксен алыштырырга дигән карар кабул ителә. Бензол сакына торган резервуарның сыйышлыгы 1000 кубометр тәшкил итә. Алар зур һәм авыр. Шуңа күрә нигезе нык булырга тиеш. Сыйышлык үзе заводка төрелгән хәлдә кайтарыла һәм берничә өлештән тора. Хәзер аларны монтажга әзерлиләр. Резервуарны монтажлау аның түбенчә үйдән башлана. Ул үзе 2 сегменттан тора. Аны җәеп салганнан соң 2 сегментны тоташтырырга кирәк. Һәм моны башкаручы, эретеп ябыштыручы үз эшенең остасы булырга тиеш. Сыйышлыкны сүтүнең үз тәртибе бар һәм бу эш берничә көн дәвам итә. Бер атна эчендә без аны Алла берсә нитәбез инде. Сүтүп монтажны сегмент бар итеп куярбыз. Ну, вот әлге безнең менә хәзер безнең менә бу днище әзерләп куйдык, рулонны күтәреп бастырырга әзерләдек. Хәзер икенче зур кран килергә тиеш. Зур кран килгәчтен зур кранны куябыз да, аны белән күтәреп бастырабыз да, аннан соң сүтә башлыйбыз. Ләкин аңа кадәр сыйышлык төбенә сәнәгать циркулы ярдәмендә ике әйләнә сызыла. Рулонны сүтү барышында сыйышлыкның стенасы белән төбен беркетеп барырга кирәк. Монда менә 30-300 мм барабыз. Монда тагын бер уголок бар менә булай. 2520 цехның резервуарлар паркы начальнигы Рамил Карибуллин сыйышлыкларга декабрь азагы гыйнвар башында бензол кабул итәргә тиеш ди. Эш барышында һава торышы ничек йогынты ясый? Біздің іші тұрған орындарға қоя тұрған айырым-айырым палаткаларымыз бар. Оларыны құрып қоябыз, палаткалар біз яңғыр қар деп тоқтай тұрған шығар төгіл.
Түгәлерәге палатка әретеп ябыштыру эшләре барган урында урнаштырыла. Резервуарлар монтажлау өлкәсендә хезмәт тәҗрибәләре зур булса да, алар куркынычсызлык техникасы турында да онытмый. Аңа бик нык внимание бирәбез. Аллага шөкер, бер кайчан андый хәлгә очраганыбыз юк. Әлгә Алла саклады, Аллага шөкер. Киләчәктә шулай булыр. Бу хакта сөйләргә иртәрәк булса да әйтеп китик. Сыйышлыкларны үз урнына утырткач, аны җылы үткәргеч торба белән әйләндереп алалар. Шуннан соң су һәм һава басымасында сынау уздырыла. Су тутырып, резервуарны плотностьнын тикшерү моментлары бар. Аның өчен обязательно җылыткыч трубалары тоташтырып, резервуарны җылытырга мөмкинлек булачак. Монысы планда. Әлегә бөтен игътибар сыйышлыкларны монтажлауга юнәтелгән. Нурисә Габдуллина, Марина Чернышкова, Нефтехим каналы. Пластиклар заводында җитештерү куәтләрен арттыру белән берәттән сыйфатны күтәрү юнәлешендә дә төрле чаралар күрелә. Сату базарында көндәшләр күп булганда монысы аеруча мөһим. Заводның полипропилен производствосында пропиленны өстәмә рәвештә чистарту узелы шул максаттан чыгып төзелә. Ул берничә этапта алып барыла. Күптән түгел установкага яңа реактор урнаштырганнар. Яңа монтажланган реактор менә шушы була. Аның проектын компанияның проект конструкторлык үзәге ясаган. Монтаж эшләрен подряд оешмасы белгечләре башкарган. Бу кулланучыларның сыйфатка карата фикер тәкъдимләре исәпкә алып күрелгән чара. Әлеге аппарат беренче чиратта полипропилендагы исле газларны тотып ала. Аннары айыра. Аның ичинә шетелдән кайтарылган катализатор тутырыла. Монда ул 10 тонна күләмендә. Пропилен гадәттә этилен заводыннан килә. Бу установкадан эш стартолар. Цех хезмәткәрләре дә яңа реакторны урнаштыргач җитештерелгән продукциянең сыйфаты яхшырды ди. Пропилен монда килә. Аны катализатор белән анда очистка була. Вот. Аны китә полимеризацияга. Әйбәт күрсәтте ул. То, что пропилен яхшырак чистота, то есть меньше расходы сырья бу китте. То есть то же самое катализатор, донор, третел, шунда везде. Вот. А качан был бумаду, качан иначе пропилен был вам. Бик расход куб был да. То есть расход на нормы кубрай был да. Хазер лучше частота, як шырак был да. Как положено по норме шырабас. Нинди мәддәләр пропилен сыйфатына тискәре йогынты ясый? Моның өчен бу үзелнең төзү тарихына күз салыйк. Установка сапка бастырылганда проект буенча 2 абсорбер гына булган. Алар чималны киптерү өчен кулланылган. 2008 елда буларга тагын бер шундый аппарат өстәлгән. Ә узган ел шушында 2 абсорбер монтажланган. Ул чакта бүлекчә начальнигы үзел эше турында булай дигән иде. Пропиленны монда чистартабыз СО-дан, СО2-дан, метанолдан һәм судан. Әйбәт продукция чыгару өчен чималда гына булырга тиеш. Безнең заводта пропилен дигән продукт чимал булып санала. Шуңар күрә этиленнан килгән пропиленны без бу узелда яңадан чистартабыз. Чимал составында әлеге мәддәләр күп булганда полипропилен исле була икән. Икенчедән алар җитештерүчәнлеккә дә тискәре йогынты ясый. Чистарту узелында катализатор аша узгандалар тоткарлана. Яңа узелның тагын бер әһәмияте бар. Бу производство этилен заводы эше белән бәйле. Соңгысы капиталь ремонтка туктап торганда, цистернларга һәм шарларга тутырылган пропиленны чистарту хисабына производство туктамыйча эшләй. Исегезгә төшерәбез, 58-дән 16-нчы сыкта 3 бүлекчә бар. Беренчесендә чимал әзерләнә, икенчесендә газ хәлендәге чимал полимерга әйләндерелә, өченчесендә төрле кушымалар катнаштырып, гранулалар ясала. Айрат Мөхәммәтханов, Ләйсән Сәйетова, Нефтехим каналы. Соңгы берничә елда импортны алыштыру дигән термин кулланышка керде. Ягъни әлегә кадәр чит илләрдән сатып алынган товар материалларны Россия предприятиеләрендә җитештерүгә күчү. Нефтехим җәмгыяте дә бу юнәлештә максатлы эш алып бара. Шуның бер мисалы катализатор фабрикасы. Ә менә бутылкаучыклар заводының 6-нчы цехында аны күптән 90-нчы еллардан бирле җитештерәләр. Дөрес, сату өчен түгел, ә үз ихтыяҗларына. Сүзне катализаторның технологик процесстагы әһәмиятеннән башлый. Ул химик процесс тизлеген арттыра, тик реакция ахырында үзгәрсез кала. Аны компанияның барлык производстволарында да һәм төрле маркаларын кулланалар. Нигездә катализатор читтән сатып алына. Бәясе арзан түгел, шуңа да аны үзебездә җитештерү күпкә файдалырак. Бу катализаторны без ясыйбыз 1306 цехта процесс гидратация елына 120 тонн ал кирәк була инде капремонтка. Менә 2018 елны капремонтка ясыйбыз инде менә хәзерге вакытта. Мен кат ишеткәнче бер кат күрүен хәерле ди халык мәкале. Бүлекчә начальнигы безне катализатор җитештерү процессы белән таныштырырга булды. Риза пешерә башлаганчы кирәкле продуктлар сатып алабыз. Безнең очракта бу чимал. Аның беренчесе катионит дип атала. Ул балык уылдыгына охшаган. Анау котел біз кинеріп ұдан,
Şimdi kapçıklarda 500 kilogramlı kapçıklarda. Şu kapçıklar neydi anlarsın? İntep satar ister bu ne bu timir buşkalar da. Ne şola niye? Timir buşkanı kütarıp hava yerden bilen iske kütarabiz. Bu ne bunda kuyup hava yerden bilen 5. tarzı hali kütarıyla o bizim. Яғни прима транспорт деп аталған жайланма ердемінде үшке таба үрдіріп қудырыла. Бірі де ол тігірмен әлеге. Онда барған вақлану процесін көрсете олмайды, чүнкі ол ябық аппарат ішінде бара. Тігірменде ол біздің вақлана 100 микронға қатлы. Тігірменмен сөм шүре кептірі аппаратына, мұнда біздің кептіріле 15% влаға қатлы. Катиолит бірін оңлашылды, ләкін бір компонент біләңіне продукция жетіштіріп болмай. Икінші сима полипропилен деп атала. Біз ана қайтартамыз Омскидан, Омскидан қайтартқаш, енді бақлап, көтеребіз Нори білен бункерға, бункердан үлчайға түшіребіз, үлчайдан енді бұлғат күшіға. Исеменнән күрінгәнчә, анда компонентлар кушыла, туғлана һәм шушы масса экструдерга килеп эләгә. Бу машинада массага билгеле бер форма бирелә. Безнең чиратта гранула. Читтән ул тукмашка охшаган. Бу инде әзер катализатор. Аны купчыкка тутырасы гына калды. Складка барып эләккәнче лабораторлар аның сифатын тикшерә. Нурисә Габдуллина, Артур Давлекаев, Нефтехим каналы. Правком президиумының чираттагы утырышында җәйге сәламәтләндерү һәм ял сезонына йомгак ясалды. Анда Нефтехим қарамағындағы ял базалары, балаларының жәйге сәлеметтендіру лагерлары директоры хисап тұтты. Кіші елінің жылы уақытында ял етерге тырышы, нефтехимиклардың қамаларының балаларының жәйге ялын ұйыштыру білен негізде профком шүгілліні, әуіл өз ішіне бірнеше юнәлішіне алы. Біріншісі етіп балаларының жәйге сәлеметтендіру объектларын атық, Юнус һәм Олимпия спорт лагерлары. Юнус елайленесінде шілей, анда бұйыл 1805 бала ял еткен. Олимпия лагеріндағы яңалық бірінші тапқыр 4 смен ұйыштырылған. Барлығы 824 баланы қабыл еткен. Берді конкурс шартларының яқшырту планында байтақ чаралар көрілген. Бұйыл Дубравышкада 90 күнде 4260 кіші ел еткен. Карабельная роща профилакторий санаторисында да жәйге сезон оңышлы ұзған. Ағымдағы елінің 9 айында правкен бюджетінден түрлі юнәлішлерге путевкалар алынған. Мұнан тұш күн як юнәлішінде хәм Санкт-Петербургка туристик саяхатлар ұйыштырылған. Нефтехим жәмғиятында хизмәт куючы хөнәр ияләренең исемлеге бер табак биткә генә сыйып итмәс. Араларында технолог процесска катнашы булмаганнар да бар. Ләкин кеше компаниядә эшли икән, димәк, аның хөнәре кирәкле. Үзенә күрә бер әһәмияткә ия. Кайчакта алардан башка эш алга бармаска да мөмкин. Шундый хөнәрләрнең берсе кран машинисты. Язма героебыз Гөлсинур Галәуиеваның химкомбинатта эшли башлавына 31 ел гомер узып киткән. Шуннан 25 елын кран машинисты булып эшли. Эштә төрле хәлләр килеп чыгарга мөмкин. Икшәр түгел, эш исменәгә калырга. Ялсыз эшләргә риза ул. Тик сех әйбәт аварияләрсез генә эшләсен. Үз хезмәтен яратып башкаруында яшермей. Алай гына да түгел, горурлана да. Хатын-кыз булып, мин кранапчик һөнәрен сайлаганлыгым белән мин үземне горурланам. Бер караганда техник газдар һәм кислород итештерүче бусыкка кран кирәкми дә кебек. Ләкин мондагылар гөлсинурсыз эшләп булмый диләр. Краншитчы бездә иң мөһим кеше санала инде. Краншитчы булмагачтан бездә беренде ремонт эштә башкарып булмый. Аңлатып китик. Цехта 2 дистәгә якын зур компрессорлар бар. Алар ел әйләнәсендә чират буенча ремонтлана. Ремонтлау өчен компрессорны сүтергә кирәк. Гөлсинур компрессорны кеше организмы белән чагыштыра. Менә кешенең организмы ничек катлаулы булса, компрессорындагы организмы бик катлаулы. Бик нечкә, бик нечкә нечкә җирләре бар. Монда сүз компрессорның ичке җиһазлары турында бара. Ремонтка кадәр аларны сүтеп, кран ярдәмендә күтәртеп алалар. Ремонттан соң кире урнына урнаштыралар. Әнә шул алу кире кую процесында төп роленә кран машинисты Гөлсинур уйныйда инде. Болтлары туры килмәскә мөмкин. Менә шуңа күрә мин экран генә төшерәм. Экран генә төшереп барыйм, әгәр дә инде ул эләгеп тора икән, мин туктатып калдырам. Әгәр дә инде утырган күрәм икән, әкерен генә малайларның сигнал буенча эшкәнеңне мин. Шул сигнал буенча алар күрәләр, анда бөтенесендәге миңа бөтенесе бик күренеп бетмей өстән инде. Демәк, кранчыга бик сак эшләргә кирәк. Гөлсинур ичке сизимләү дигән нәрсә булырга тиеш ди. Шулай да бу һөнәр иясендә нинди сифатлар хас? Ичке сизимлек тә булырга тиеш. Ул өлгөр дә булырга тиеш. Җитез дә булыр. Җитезлек тә кирәк. Өлгөрлек тә кирәк. Шоялык та кирәк. Һәм иң әйбәте курыкмаска кирәк. Нәрсәдән курыкмаска кирәк икән? Беренчедән бийеклектә эшләүдән, икенчедән зур җаваплылыктан. Монда сүз кран ярдәмендә күчерелә торган технологик җайланмалар турында гына бармый. Мин өстә
чекімдаған оларны құрқыны жасына қойырғаным кен. Жоға көре, әр уақыттағын чекіз болырға керек. Струпыларны электрикан уақытта дөріз тұташтырған мұй оқпағаны сүттік шүріге керек. Үзім көріп инандым. Шынанда қызметі жеңгіл тұғыланың. Краны өз ұрына келіп жеткес, оны тұқтата да, кабинасының үскерлігін ашып, басқыш бойынша көтеріле башлай. Ол да болмады, мен оны енді кран үстінде көрдім. Ишін табамлап түшкес, онда нешіле өтірінде сұрым. Тележкі үстінде онда біздің аппаратуралар. Шу аппаратураларда онда майлар отыра, майлар аға әзірек. Біздің онда май ағырға тиешті бұл. Шуңа көре кран әр уақыт шиста боларға тиеш. Шуңа көре мен постоянно сүртіп тұрам. Міне шундай хынар иесі Гүлсінің Галауиева. Өз ішін коллективін яратса да, енді пенсияға шығару уақыты да яқынаша екен. Гүлсінің Галауиева көбек нефтехимиклар көбірек болсын еді, айрықша яшьтер арасында. Нұрыса Габдуллина, Ләйсән Саитова, Нефтехим каналы. Узған аптада автомобиль транспорт ұйымдарында жұмысшылар өздерінің хынари берімдерін белгілеп өтті. Әлекегеш айтқанда шоферлар күні бола енді бұл. Шылыңайдың компанияның автомобиль транспорт идарасында тонтоналы жиылыш өзді. Анда қызмет алдыңғыларын құрметтәділдер. Бір оңайдан шоны да айтып кеттек, ұзған ел жәмғиетінің барлық автомобиль қожалықлары бір түбі астына бірләштірілді. Бөлектенушілер арасында бір қатын қыз да бар еді. Кім ол? Анысын алдағы язмада білерсіз. Бұл күнне қызмет алдыңғыларына түрлі дәрежедегі дәулет бөлектілері тапшырылды. Шулар орасында 40 ел шафер болып ішілеген Уәсиле Кәлимулина да бар. Оңға Татарстанның атқазанған транспорт қызметкері есімі берілді. Бұл оның үшін сюрприз болған. Ой, мен шындай, менің айткешін начальство киініп бар, сенға подарып берелерді. Мен даже не ажыдала, шындай зор подарып берділер, награда, заслуженный работник. Бүгін рулдегі қатын қыз ғадәти көрініш, лекен Уәсиле ғадәти шофер ғана түгіл, әз шын профессионал. Біріншіден стажы зор, екіншіден ек машинасын ерті. Шой мені машинада шләуі начальствалар ебет, коллектив бігей бет, слесарлар бігей бет, всегда помогают. Олар ремонтлап бермесе, мен ері алмас едім. Екінші геройыбыз да берді 30 елдан арты қызмет көйе екен. 1988 елді. Армиядан қойтқаш ішке орнаша ол. Шул уақыттан алып, КамАЗ машинасын дәшілі, Ирақ рейсларға да шыға. Коллектив қайрандық. Ішлей атып істемінді. Төзімілік. Саламатлық керегінді. Самығылағыны. Құннәрі берімдерін қәр елді мұна шулай зұрлап, идәрінің ақытлар залында тонтоналы жиылыш білен башлап жібірі компанияның бүліндік предприятиесі болған автомобиль транспорты идәресі коллективі. Бұйылы жиылышын тағын бір өзіншәлігі идәреді яңға жетекші Қалит Фәхір Әзіев. Мінбір артында бірінші болып ұл көтерілді. Хәм коллективінің ағымдағы елгі ішіне қысқаша анализ берді, планларға тоқталды. Екінші яңғалық шул идәрә составында яңа сықлар барлыққа келді. Мұнысы әліге қадар мүстәқіл күн көрген бірінші автотранспорт ұйышмасын қошу нәтижесі. Шул рәуішлі ауыл қожалығының түрлі өлкелерінде қызмет көрсете ала тұрған зор коллектив барлыққа келді. Оларның Нефтехим территориясында да, шәһәр белән сәнәғәт зонасы арасында да, республика Россия юлларында да көрергә мөмкин. Тәлғат Латыпов идәрәдә 1970 елдан. Ул кран машинисты. Түземлек керек бұнда балай. Ол бит әлі теге рөлде ерігі ғана тегіл, істі үшілерге керек бит қыранның өзінде, ол бек адиционный еш, потому что грузоподъем механизм бит, оның стропылары да түрілді болырға мұжды, грузлары да түрілді. Строительство да біз болғалы біз, но сирия ғанда. Әб основном шол химкомбинатта теплобенниклар, аппаратлар, задишкалар, ұнашынды нелер білі занимат етеміз. Әсәхінәге жираттағы қызмет алдыңысы көтерілі. Нұрыса Габдуллина, Алмаз Кашаев, Ләйсән Сәйітова, Нефтехим каналы. Нефтехим жамғаты енді 30 ел менделеп, шәхәрінің мүмкіндіктері шекленген балалар мәктебіне ярдәм көрсетті. Компания администрациясы һәм правкомы яңа ел бүләкләре тапшыра. Әмінә күптән түгел мәктеп коллективы нефтехимикларны үздеріне қунаққа шақырды. Һәм менә ни өчен? Бүгін мәктепте тантана. Оқу йорты ашылуға 50 ел толған. Юбилей біздің үшін бек зор уақиға енді. Біз мұна бұйыл ғына түгел енді озған оқу йылында оқ әзірене башладық. Концерт номерлары әзірледік бек матур. Мұна өзіңіз көріп тұрасыз. Бек матур қол ішләмелері бар. Қонақларына шақырдық. Әзірлендік, тұрыштық.
Шулай ветеранлар бабереттен без мене инде 30 елдан ордық дерге була. Йоқын дусларыбыз Нижнекамск нефтехимнада шақырдық. Олар бізге ел сайын келелер. Балаларыбыз бик күтіп, бик сүйініп қорша олалар. Хам мене бу шақырубыз ғадеттен тыш була. Хам олар да зур бүлектер бінен біздің бірін ұшырышуға келділер. Оларға бик зур рахмет. Шулын ойда Нефтехин жамиятының профсоюз комитеті вәкілләрі оқытушыларына, ветеранларына хәм оқушыларына құтылады. Әлбәтті, бош күл білән келмәді нефтехимиклар. Бірінші, белгілі бір соммаға сертификат. Әсабыларға Нефтехиннің жамиғат тұқлан өйдересі қызметкерлері пішірген тәмлі ризықлар тапшырылды. Мұндай шырашылар елда болғандықтан балалар қунақларына көптенгі достары кебек шатланып қаршалды. Балалар қунақларға рус хәм татар тілінде әтілген концерт программасын бөлек етті. Концерт программасы екі үлішке бөлінген еді. Біріншісінде шығышылар келген қунақларының қытаулары білен оралаштырылып алып барылды. Мұғариф идарасынан келген жетекшілер оқытушыларға мақтау грамотылары тапшырды. Ветеран оқытушылар істеліклері біле ортақлашты. Нефтехимиклар шығыш ясаған балаларының көбісін таны. Қоран іші көскен, тігі келгендері бұлай бейі олмайды деп сұқланы отырдылар. Клоун болып шығыш ясаған қызның мектепке келгенде сөйлеше алмауын еске алдылар. Қызның бүгінгі оңышы оқытушыларының тырыш қызмет жемісі. Бір жер яке бейіні үйрену үшін отнағына түгіл, ойлар, хәтті ел керек екен. Әбет концертте мектепте оқушы хәр бала қатнашы. Береде 33 жыл ішлеп кеткен Люция Халикова да оқытушыларының ұсталығына сұқланы. Қазір енді өзгерістер екінші, яшлар көбірек, заманшы яшлейлер. Біз өз вақытымызда шулай оқ, әлбәтті тұрыштық енді үшлерге. Екінші үште балалар оқытушылары білен бірге шығыш ясады. Иқтибар еттігіз мекен Менделеев шәкәрінің бұл мәктәбі Нефтехин компаниясында бірінші продукция алынған елні сафқа басқан. Екісіне де елді ел. Тантанадан соң мектеп директоры Дамира Салимханова хис кешірішілері біле ортақлашты. Нәтижесін өзіңіз көрдіңіз, бик матур, бик әйбет концерт болды. Балалар бик тырыштылар, оқытушыларының рөлләре бик зур инде мында. Барысына да бик зур рахмет әйтесім келе. Барыбызына да тағын бір қат біздің юбилейіз білен қытылсым келе. Исәнлік, саулық, әлі тағында матур еттіріп, ешерге шылай еттіріп матур концертлар, матур юбилейлар өткерге тұр екесін. Республика программасы қысаларында берді ремонт ясалған. Бина іштен қамтыштан тонымастық дәрежеде өзгерген. Дәрісі уақытында класара кірі балаларынан ішік ұғытулары бөлен қызықсындық. Мұнда барысы да тәртіпті. Балалар өзәрінің еркен хейс итсен үшін барлық шартларда тудырылған. Соғбылашқанда нефтехимиклар яңайыл күштенешлері біле тағын қунаққа келері біз деп сөз берді. Айрат Мұхамедханов, Марина Чернышкова, Нефтехим каналы. Телевизор қараушылардан ислам дейіне қауылышылы сұраулар келі. Бұ тапшырының сұрауы исламда именетләштіру. Аңа Юсуф Қазірет Дәулетшін жауап бере. Біз исламда бизнес сәуделені харам деп айта алмаймыз. Әгер де ислам қойған шартлар өтелсе, мәселен, кіші ренжітмеу, алдамау, риба болмау, шының көбік страхование, система страхования исламда бар. Ләкин біздегі көпшілік шіркетлер тәқдим еткен системада анда исламға қаршы келген жерлер бар. Шаңа көрі біз енді мұсылман қардашларымызға тілесе нешік бұл страховка кіруден кесетеміз. Кесетеміз, чүнкі динге исламға аның туры келмеген жерлері бар. Йоқ, исламның аның өзінің шартлары бар. Міне шол шартлар өтелерге тиіс. Әгер де ол шарт өтелмей екен, біз енді аны ол риба боларға мүмкін. Ол рибаның бір түрі боларға мүмкін. Міне шошы орысша айтқанда лихва бола бетінде. Ол шошы бір түрі боларға мүмкін. Шоның көрі аңдайтығы аңлату 200 бөлігіне ауырақ. Шынкі риба исламда шындан да бек зор гүнақ ол. Процентқа оқша беріп, мәселен процентын алу, шоңа көрі ол мәселеден енді біз өзіміз сақланамыз. Ләкін мәселен бар обязательно страхование. Мәселен, қоядыр сәферге шықсаң, қоядыр мәселен шулық машинаны нету. Мұнда енді, әгер де ол мәжбүрі қойылған екен, біз бет енді жай өйірі алмайбыз, мәселен машинада керек екен өйірігі. Анды уақытта енді сен мәжбүрі именләштіресің машинаны. Узған атаны біздің хабаршылар әнен шулай көрді. Программамыздың башынан қуарай алмаған әріқтебарыны. Біздің тапшырлары медиа.инкайнха.ру сайтынан тоныша аласыз. Мен Айрат Мұхамедханов, сіздің біле сау болашам. Үш атнағыз оңышлы өтсін, есен, мен болығыз.